Ой, не болды? Әке, сен ше? А? Жақсы жаңалығым бар. А? Иә. Мені олимпиадаға жіберетін болды ғой. Токиоға ма? Жоқ, ой, Европаға. Ол қандай олимпиада? Ой, математика пәнінен жіберетін болды. Не болады сосын? Республиканскийді жеңдім ғой, білесіз ғой. Енді мына әлемдік жарыс болып жатыр екен. Соған мені жіберіп жатыр. Мен бірінші орын алып бар ғой, алтын медаль аламын. Оған мен сенімдімін, әке. Ей, ол сосын не береді ол саған? Ой, андай кубок береді, сосын андай грамота береді. Сосын? Сосын телевизор береді. Ақымақ. Ей, сен одан да спортпен айналысқанда Токиоға бармайсың ба? Ой, не бар ол жақта? Қарасana Токиоға барғандардың. Сенің алтынды қола алғандардың өзі де 75 мың доллар беріп жатыр. 2 бөлмелі үй, су жаңа Камри беріп жатыр. Сенің алтының қоласына жетпей жатыр ғой Токионың. Ой, зато менікі білім олимпиадасы ғой. Я, білім керек жоқ бізге. Бізге төбелес, алыс, жұлыс, күрес, самбо, дзюдо керек бізге. Білім ше сонда? Ой, білімді сатып ала аласың, дипломды. Бар, олимпиадаға неге дайындал, Токиоға. Онда боксқа дайындаламын. Бар, дайындал. Құрмаш ағайға барамын. Бол. Дәп, дәп, дәп деп дайындаламын онда. Ей, әшейін барып қайтқандардың өзіне машина мінгізіп жатыр екен. Барып қайтсаң да нең кетті? Математика дейді ғой маған.